Армысыздар, эфирде әлеует бағдарылмасы, студиядан Азымда Өтәліғызы. Бүгінгі хабарымызда алдағы жылдарға арналған көмір құнына қатысты болжамдарды сарапқа саламыз. Отынның осы түріне деген әлемдік сұраныс алдағы 5 жыл бойы артады. Алайда Қытай тұтынылатын көмір көлемін қысқартуға тырысады. Соның салдарынан кенге деген сұраныс өсімі өте баяу болмақ. Халықаралық энергетика агенттігінің жаңа болжамы осындай. Сарапшылар 2019 жылдың соңына қарай әлем бойынша көмір тұтыну көрсеткіші жылына 2,1%-ға өсет, яғни 6,5 миллиард тонна. Бұл 2013 жылы жасалған болжамнан аз. Ол кезде 2018 жылға дейінгі 5 жылдыққа жасалған жорамалда көрсеткіш 2,3% болған еді. Және қатты отынға деген сұраныстың төмендегеніне қарамастан, 2013 жылы оны тұтыну жағы мұнай мен газдан да асып түскен еді. Сондықтан ол әлі де қара алтыннан кейінгі ең ірі энергия көзі болып есептеледі. Халықаралық энергетика агенттігі 2019 жылы көмірді ең көп пайдаланатын мемлекеттер қатарына Қытай мен Үндістан кіретінін айтып отыр. Ал АқШ пен Еуропа көмір электростанцияларын жабуға тырысып бағуда. Болжам бойынша 2019 жылы Үндістан АқШ-ты артқа тастап, ең ірі тұтынушы ел болуы мүмкін. Осы уақыт ішінде мұнда бұл отын түрін пайдалану көлемі жылына 4,8%-ға артуы ықтимал. Ал АқШ пен Қытайда бұл сан тек 2,6%-ды көрсетеді. Жалпы Қытай тас көмірді ең көп пайдаланатын елдер тізімінде және бұл мемлекет ең ірі көмір импортері. Алайда Қытайлар қазір энергияны тұтыну көрсеткіштерін қысқарту бойынша жұмыстар жүргізуде. Нәтижесінде газ, ядролық отын және баламалы энергияны пайдалану едәуірі артпақ. Қазір алып ел бұл қатты отынның әлемдік көлемінің 50%-ын тұтынып отыр. Ал орта есеппен көмірге деген сұраныс 30%. 2013 жылы Қытайға 327,1 миллион тонна көмір жеткізілген. Алайда соңғы кездері отынның осы түрін пайдаланудан ірі қалаларды түтін басып, ауа ластанып бара жатқандықтан ел билігі көмір өндірісі мен оны пайдалануды едәуір қысқартпақ. 2015 жылы 2000-нан аса шағын кеніштер жабылады деп күтіліп отыр. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше көмір шығаратын ең ірі елдегі өндіріс көлемі 2013 жылы 3 миллиард 680 миллион тоннаға жетті. Одан бұрынғы жылы бұл көрсеткіш 30 миллионға кем болатын. Осы елдегі ірі компаниялардың бірі өндірісін де азайтпақ. Осылайша отынның бұл түрі біртіндеп қана қысқартылмақ. Оны шорт кесу де мүмкін емес, себебі ел экономикасы дамуының негізі осы сала. Ал көгілдір отын электростанциясын салу қымбат әрі қазынаға ауыр салмақ. Оны жеткізу бойынша да ірі келісім шарттар керек. Сондықтан Пекин 2020 жылға қарай ауаның ластануымен күрес шаралары аясында қаланың 6 негізгі ауданы отынның осы түрін пайдалануға шектеу қояды. Нәтижесінде біртіндеп көмірді пайдалануға тыйым салынады. Соңынан барлық кеніштер де жабылмақ. Бұдан басқа өзге елдерде де көмірге деген сұраныстың төмендегені байқалды. Әсіресе экономикалық ынтымақтастық пен даму ұйымына мүше елдерде, соның ішінде Солтүстік Америка, Еуропа және Азия тынық мұхиты өңірі мен таяу шығыс бар. Ал АқШ-та нарықтағы жағдайдың нашарлығынан көмір компаниялары құрдымға кетіп жатыр. Соңғы жылдары бірден екі ірі өндіріс ошағы өздерін банкрот деп жариялады. Тіпті 2012-2015 жылдар аралығында көмір өндіретін орындардың 13%-ы жабылмақ. Бұған экологиялық талаптардың қатаңдатылуы, табиғи газға деген бағаның арзандауы мен электр қуатына деген сұраныстың төмендеуі себеп. Сонда жалпы көлемі 42,192 гигаватт болатын қуат жоғалтылмақ. Ал 2000 жылдан бері Америкада қуаты 13,786 гигаватт болатын 150 көмір нысаны іске қосылған. Сондықтан әр өңір бұдан әр қылы зардап шегетін анық. Жоғалған қуаттың 40%-ы Огайо, Пенсильвания, Кентукки және Батыс Вирджиния штаттарында орналасқан. Жалпы алғанда экономикалық ынтымақтастық пен даму ұйымына мүше елдердің көмірге деген сұранысы 2019 жылға дейін жылына 0,6%-ға төмендемек. Бұл 1,4 миллиард тонна көмір. Халықаралық энергетика агенттігінің сарапшылары сондай-ақ Жапония, Корея мен Түркиядағы экономикалық өсіміне байланысты бір жыл ішінде пайдаланылатын көмір көлемінің артатындығын айтады. Бірақ бұның өзі Еуропа мен АқШ-тағы отынға деген төмен сұранысты жаба алмайды, себебі ұйымның есебі бойынша Америкадағы сұраныс жылына 1,7%-ға, яғни 561 миллион тоннаға дейін төмендейді. Бүгінге айтарымыз осы. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.